Green Bond немесе жасыл облигациялар дегеніміз не? Олар не үшін және кімге қажет? Қарапайым акция облигацияларының қандай айырмашылығы бар? Бүгін осы сұрақтарға жауап іздеп көреміз. Армысыздар, эфирде қаржы ток-шоу және оның жүргізушісі мен Қайырбек Жайлыбекұлы. Бүгінгі бағдарламаға арқау болып отырған ол жасыл облигациялар. Осы тақырып аясында өз пікірлерін білдіруге менің салиқалы сарапшыларым дайын тұр. Олар экономист Ләззат Жанмолдаева және Астана халықаралық қаржы орталығы жасыл қаржы орталығының бас менеджері Манас Гиждуаниев. Армысыздар, студияға қош келдіңіздер. Сауымыз. Біздің студияда көргеніме қуаныштымын. Алғашқы сұрақ, жасыл бондтарды түсіндіріп өтейікші. Не үшін, кімге қажет ол? Манас, өзіңізден бастасақ. Басынан бастап айтайын, бүгінгі таңда, яғни әлемнің дамыған немесе дамушы мемлекеттерінің негізгі мақсаты осы экология мәселесін шешу болып табылады. Оны қайдан байқауға болады? Мысалы, Париж келісіміне қол қойып, одан кейін тұрақты даму бағыттары айқындалған болатын. Бірақ осы бағыттарды, яғни орындау үшін қаражат мәселесі қажет. Жасыл қаражат мәселесі қажет болып табылады. Жасыл қаражат дегеніміз жалпы не? Бұл дегеніміз табиғатты қорғауға, климаттың өзгеруіне, өзгеруінің кесірін азайтуға немесе экологиялық жағдайды түзеуге бағытталған және соған қолғабыс болатын қаражат болып табылады. Бүгінгі таңда жасыл қаржыландырудың жасыл ипотека, жасыл несие, жасыл облигация және жасыл мемлекеттік сатып алу деген мысалы механизмдерін атап өтуге болады. Ең негізгісі бұл жасыл облигация әрине бүгінгі таңда әлемде өте үлкен қызығушылыққа ие. Жалпы қысқаша тоқталып өтейін, жасыл несие дегеніміз не, жасыл ипотека дегеніміз не? Жасыл ипотека дегеніміз, мысалы, энергияны үнемдейтін үйді сатып алынған адамға ұсынылатын ипотека. Оның негізгі пайыздық үстемесі қарапайым ипотекадан екі есе аз болып келеді әлемдік тәжірибеде. Жасыл несие де сол сияқты экология пайдасы тиетін, мысалы, зат сатып алған кезде немесе басқа жағдайда ұсынылатын несие, оның да пайыздық үстемесі аз болып келеді қарапайым несиеден. Ал енді мемлекеттік сатып алуға тоқталатын болсақ, жасыл мемлекеттік сатып алуға, бұның тарихы 1995 жылдан басталған. Сол жылы, яғни Англия, Финляндия, Швеция, Германия мемлекеттері өзін осы бағытқа қойған болатын. Мысалы, Қазақстан мемлекетінде жыл сайын мемлекеттің қызметін қамтамасыз ету үшін миллиондаған теңге ақша бөлінеді мемлекеттік қызмет сатып алуға. Ондағы ең басты принцип, яғни қағидат, кімнің тауарының немесе қызметінің бағасы төмен, соны алады. Ал оның екінші жағы, яғни экология мәселесі қарастырылмайды. Ал осы жасыл мемлекеттік сатып алуда тек қана баға ғана емес, ол тауардың қызметтің экологияға қалай әсер ететіні жөнінде де несі болады өзінің. Сондай әсерін тигізетін болады. Енді жасыл облигацияға толығымен тоқталатын болсақ, жасыл облигацияның қарапайым облигацияның айырмашылығы неде? Бұл жасыл облигацияны шығарудан алынған қаражат, ақша тек қана экологияға оң ықпалын тигізетін жобаларға жұмсалынады. Оның ішінде мысалы энергия үнемдеуіш, мысалы үй болуы мүмкін, жасыл ғимарат болуы мүмкін, экологиялық таза автокөлік құралы болуы мүмкін, немесе мысалы күн, жел, су энергиясын пайдаланатын қондырғы болуы мүмкін. Жасыл облигацияның тарихы 2007 жылы басталған болатын. Сол жылы Еуропалық инвестициялық банк өзінің алғашқы жасыл облигациясын шығарған. Бұл жасыл облигацияны шығара отырып қалған банктерге жол нұсқағандай болатын. Себебі өзінің ақшасын тиімді пайдаланып, қауіпсіз салып, сонымен қоса экологияға да өзінің көмегін тигізуге болатындай жол нұсқаған болатын. Солай басталған болатын. Бәлкім қазіргі таңда жасыл деген тіркесті қолдану бір өзіндік сәнге айналған секілді. Енді Ләззат Нұрғалиқызы, өзіңіз қалай ойлайсыз? Егер де осы жасыл экономика деп жатырмыз, жасыл облигациялар шығармаса, адамзат баласы қандай жағдайларға душар болар еді болашақта? Енді менің әріптесім айтып өткендей, бұл жасыл экономика, жасыл облигация деген қазіргі тренд. Яғни біздің бүкіл осы адамзатта даму тарихындағы қазір 21-ші ғасырдағы ең басты мәселелер, ең басты бағыт болып есептеледі. Өйткен себебі экономика қайдан дамиды? Бүкіл пайдалы қазбаларды жер астынан, жер қойнынан, су астынан, мына энергетика қазір ол дүние жүзінде жетіспеушілік, оны қайта өндіріп, қайта пайдалану деген сияқты. Сол сияқты мына табиғатқа бөлінетін осы экономика дамып, көптеген техника, технологиялар шыққан кезде табиғатқа бөлінетін зиянды
шарындылар, яғни көміртегілер, міне осыларды азайту, е? Ол көлік қатынасы болсын, ол жаңа айтып отырған жаңа құрылыс жағынан болсын, ол тағы да басқа да өндіріс, өнеркәсіп, міне осылардың барлығы дами келе, табиғатқа бөліп шығаратын зиянды қалдықтарының кесірі көбейіп бара жатыр. Яғни бұнда жаңағы ең басты мақсат халықтың әл-ауқатын көтеру, экономиканы әрі қарай тиімді пайдаланып, осы пайдалы қазбаларды оны пайдалана отырып, оның ішіндегі жаңағы пайдалы қазбалардан бұрын табиғи зияны жоқ биоматериалдар, наноматериалдар, тіпті мына өнеркәсіпке, агроөнеркәсіпке пайдаланатын пестицидтердің өздерін табиғи түрде пайдалануға жұмсалатын жаңағы өнімдерге бөлінетін қаржылар. Былайша айтқанда сәнге айналып жатыр дейсі, иә? Сәнге айналып жатқандығы емес, бұл қазіргі заманның талабы. Өйткені мынау бүкіл дүние жүзінде елдің экономикасы дамып, халықтардың әлеуметтік жағдайлары жақсарған сайын, оларды жаңа әріптесім айтып өтті ғой, мысалға зиянсыз энергетиканы пайдалану, немесе дәрі-дәрмектер, немесе тағы да басқа, қазіргі элементарны алып қарайтын болсақ, мынау пакеттер, иә, целлофан пакеттердің өзі қазір шірімейді, ол қағаз түріне шығару керек деп жатыр. Міне осының бәрі өте қажет нәрсе. Соңғы 6 жылда қазір қарайтын болсақ, осы экологияға жіберілетін зиянды қалдықтардың мөлшері 15 есе артып тұр. Сондықтан бұл жасыл облигациялардың қажеттілігі ол күннен күнге асып, күннен күнге жаңағы болашақ зор деп айтып өтсек болады. Оған енді Астана қаржы орталығы, халықаралық қаржы орталығында қосатын үлесі көп. Енді ең бастысы, біз айта кетсек болады, 2017 жылы осы экспо аясында біз жаңағы баламалы энергияны пайдалануды ұсындық. Міне осы арқылы Астана қаржы орталығы, яғни шетелдік жасыл инвестицияға бөлінетін қаржыны біздің Қазақстанның инвестициясына бірінші құю, тарту, екіншіден осы маңайда посткеңістік дәуірде осы жаңағы жасыл қаржының орталығына айналдыру. Ең бірінші осыны қолға алып кіріскен Қазақстан Республикасы болып есептеледі. Яғни экспо арқылы нық қадам жасай бастады. Нық қадам жасай бастады. Биыл міне екінші жыл осы жасыл қаржы, жасыл экономика форумы болып өтті, осы бір ай бұрын ғана. Сол осыған үлкен дәлел бола алады. Сөздеріңіз арасында бұл тақырыпты жан жақты қарауға, экологиялық тұрғыдан, әлеуметтік тұрғыдан, енді кішкене экономикалық тұрғыдан әңгімемізді осы бағытқа бұрсақ, кімдер қаржы құяды, одан кімдер пайда көреді? Жаңа бірінші сұраққа тағы жауап беріп өтейін, қосып өзім немді. Негізі бүгінгі таңда әлемдік экономика көмірсутегі энергиясын пайдалану арқылы өзінің даму деңгейіне жеткен, шегіне жеткен болады. Оған мысалы тек қана экологиялық апат емес, мысалы климаттық, онымен қоса экономикалық қаржылық дағдарыстарды атап өтуімізге болады. Мысалы 2008 жылы болған, оның бәрі жаңағыдай осы көмірсутегі энергиясын пайдалану арқылы экономика өзінің даму шегіне жетті. Онымен қоса бүгінгі таңда технологияның, жаңа технологияның пайда болуына байланысты және энергия мысалы көздеріне бағаның, сұраныстың өзгеруіне байланысты әлемде бүгінгі таңда, яғни жаңа экономикалық модель құру талабы сұранып тұр. Сондықтан бүгінгі таңда бүкіл мемлекеттер, көп мемлекеттер, дамыған мемлекеттер жасыл экономикаға көшуде. Оның ішінде мысалы мәселен алып қарайтын болсақ, Біріккен Ұлттар Ұйымы үлкен сегіздік болсын, кез келген осындай жиындарда жасыл экономикаға көшу тұжырымдамасы талқылануда бүгінгі таңда. Екінші сұрақ. Кімдер жасыл облигацияларын пайда көреді, кімдер қаржы құяды оған? Жасыл облигацияларға ең алдымен, яғни халықаралық даму орталықтары қаржы құяды. Оның ішінде мысалы біздің өңірде алып қарайтын болсақ, Азияның даму банкін атауымызға, Қазақстанның даму банкін, Еуропаның қайта құру және даму банкі, немесе мысалы шетелдік тәжірибені алатын болсақ, сақтандыру қорын, зейнетақы қоры, осындай өте үлкен мөлшерде жасыл облигацияның эмитентіне, яғни осы жасыл жобаға ақша құяды бүгінгі таңда. Жалпы осы тұрғыда Қазақстан жасыл облигациялар қаржы құюға, шығаруға қауқарлы ма? Дайынбыз ба? Әрине, біздің осы жаңағы мен әріптесімнің сөзін толықтыра кетейін. Осы дүние жүзі бойынша жасыл облигацияларды шығаруға ең көп басты қаржы бөлген жаңағы Еуропа қайта құру және даму банкі болатын болса, және ғаламдық жасыл климат қоры деген бар.
мне осы жақтан да қаржы бөлініп жатыр. Жаңағы айтып өттік қой, Азия даму қоры, жасыл климат қоры. Сонымен қатар біздің Қазақстанның да қазіргі осы облигацияға қосып отырған үлесі 118 миллиард доллар көлемінде болып отыр. Ол әлемдік бөлінген қаржының 1% қазіргі таңда. Және біздің осы елімізге осы инвестицияны тарту, міне бүгінгі болып жатқан, жасалып жатқан жұмыстар соған дәлел бола бастайды. Бізге осы Қазақстандағы жүргізіліп жатқан жұмыстардың ішінде, мысалы айта кететін болсақ болады, мынау сол жағалауда салынған гринхаус деген бар ғой осы. Яғни жоғары жаңағы талап адамның өмірін жеңілдету деп, міне осы жағынан қарапайым мысал ретінде айтып көрсетуге болады. Яғни жұмысына асық үйінен шығып бара жатқан адамның оның артында осыған сайыз тұрғызылған үйлер, яғни құрылыстар, міне өз үлесін қосып отыр. Я, адам қозғалысы тоқтап қалған кезде, яғни ол түнде ұйықтап қалған кезде өзінен өзі сөнбей қалған телевизорлар сөндіріледі. Үйден адам шығып кеткен кезде сөндірілмей қалған, мысалы, пештер болсын, өтектер болсын, өздерімен өздері сөніп қалады. Бұл осы жасыл экономика қазір өткен себебі, мынау пайдаланатын энергетика, энергиялардың қоры азаюда. Яғни бүкіл пайдалы қазбалар, осы энергия қоры, су қорлары азайып, халықтың әлеуметтік жағдайының, экономикалық жағдайының жағы төменде үрдістері үлкен белең алып бара жатыр. Міне осылардың бәрін қорғау мақсатында осы жасыл экономикаға көп көңіл бөлініп, ол жаңа құрылыс саласы болсын, автокөлік саласы, яғни көшедегі біздің қарапайым мініп жүрген автокөліктеріміздің өзінің табиғатқа шығаратын зиянды қалдықтарын, яғни бір стандартқа сай енгізіп, сол қалдықтарды азайту, яғни ол зиянды қалдықтарды әрине тағы да жұтатын осы қазіргі мына жер планетасында өмір сүріп отырған адамдар, ол біздің пайдаланатын өсімдіктер, ет, яғни соның бәріне ол сіңуі мүмкін. Міне осы барлық жаңағы зиянды қалдықтарды тоқтатып, халықтың әлеуметтік жағдайын, денсаулығын, ол экономиканы жаңағыдай үнемдеу барысында бұл жасыл экономиканың алатын орны өте зор, жаңа тренд деп айтып жатырмыз, оның үстінде ең басты бағыттарының бірі болып есептелінеді. Яғни соның кесірінен адами капиталдың жұмысқа қабілеттілігі де төмендеуі мүмкін ғой. Міндетті түрде. Өйткен себебі дені сау адам, біз болашақты дамытып, жұмыс жасап, өсіп, өнетін, өркендейтін ел болған кезде, ондағы азаматтардың дені сау болу керек, өмір сүру ұзақтығы жақсару керек. Мысалға біз советтік кезеңнен кейін осы қайта құруға өткенде, елдің экономикасы жақсарып, халықтың әлеуметтік жағдайы жөнделген кезде өмір сүру деңгейі 63 жастан қазір 75 жасқа көтерілді деп жатырмыз. Өйткен себебі жеңілдік пайда болды. Бұрынғыдай жаңағы көп қолмен жасалатын жұмыстар технологияның дамуы барысында жеңілдетілді. Яғни адамның өмір сүру деңгейі бұрынғыдан жақсарды. Дегенмен де осы экологияға бөлінетін зиянды қалдықтар, тағы да басқа жаңағы көмірсутегі деп айтып жатырмыз ғой, осындай адамның қазіргі жаңағы денсаулығына зиянын тигізбей, олардың өмір сүру қабілеті жақсарып, өмір деңгейі алға басу үшін міне осындай пайдалы шаралар қолдану, ол қазіргі заман талабы. Осы тұрғыда Астана халықаралық қаржы орталығында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Жасыл облигациялар бойынша, жасыл экономикаға көшу бойынша. Бүгінгі таңда Астана халықаралық қаржы орталығы жасыл облигацияны шығаруға толығымен дайын. Заңды тұрғыдан болсын, басқа тұрғыдан болсын. Себебі әлемде, мысалы, Climate Bonds Institute деген ұйым бар. Сол ұйымның стандарты бойынша әлемде көп мемлекеттер өзінің облигациясын шығарады. Яғни жасыл облигацияны шығарудағы ең басты талап қарапайым облигацияның айырмашылығы сол жобаның жасылдығын дәлелдеу қажет. Жасылдығын дәлелдеу үшін белгілі бір әлемдік стандартқа сай болуға тиіс. Мысалы, әлемде Climate Bond Standards деген стандарт бар, сонымен қоса екінші стандарт Green Bond Principles деп аталады. Сол екі әлемдегі ең үздік стандарт болып табылады, қағидат болып табылады бүгінгі таңда. Ал біз Астана халықаралық қаржы орталығы, сол Астана халықаралық қаржы орталығында жасыл облигацияны шығару қағидатын шығарған болатынбыз, бізде дайын жұмыс жасайды. Сол қағидат ТМД-да теңдесі жоқ, яғни осы жаңағы екі әлемдік ең үздік қағидатқа сәйкес жасалынған қағидат болып табылады. Ол қағидатқа сәйкес жасыл облигацияны шығаруға ниет танытқан эмитент компанияның 3 жылдық жұмыс атқарылымы болуға тиіс, яғни 3 жыл жұмыс жасаған компания, оның қаржылық есептілігі болуға тиіс, және де жасыл облигацияны шығару көлемінің ең аз көлемі 500 000 ақш долларынан кем болмауға тиіс. Сондай талаптары бар.
Бұл, яғни, осы бүгінгі таңда Астана халықаралық қаржы орталығы жасыл облигацияны шығару алаңына айналды деген сөз бүгінгі таңда. Яғни, жасыл облигацияны жаңа тағы да тоқталып өтсем, 2016 жылы әлем бойынша жасыл облигацияны шығару көлемі тек қана 92 миллиард ақш доллары болған екен. 2017 жылы 162, 2018 жылы 169, ал биыл 2019 жылы болжам бойынша, яғни жасыл облигацияның әлемде шығару көлемі 250 миллиард ақш долларына жеттеген болжам бар. Бұл дегеніміз осы механизмнің, яғни болашағының үлкен екенін білдіреді. Тағы да бір әлемдік тәжірибеге сүйеніп өтсек, мысалы Норвегия мемлекеті, біз сияқты мемлекет мұнай газы болса да, бүгінгі таңда өзінің электроэнергиясының қажеттілігін 97% су және жел энергетикасы есебінен алып отыр екен. Сондықтан да Қазақстанда мұнай бар деген болғанымен басқа да жаңағы баламалы энергия көздерін дамыту қажет біз. Оны дамыту үшін қаражат қажет. Сондықтан жасыл облигацияны осы біздің Астана халықаралық қаржы орталығының алаңында шығарып, жасыл облигацияны тартып, осы жасыл жобаларды дамытуға үлкен мүмкіндік бар бүгінгі таңда. Енді осы орайда болашағына көз жүгіртсек, қандай жоспар бар? Жасыл сукук мәселен шығарылу. Жасыл сукук дегеніміз, яғни бұл исламдық бағытқа байланысты, яғни жасыл облигация тек қана сукук деп бөлінеді. Білесіз, яғни исламдық қаржыландыруда пайыз жоқ, пайыздық үстеме жоқ болып табылады. Оның бірі өзінің негізгі қағидаттарына сәйкес шығарады. Яғни бұл жасыл облигация тек қана мысалы исламдық қағидаттарға сәйкес шығарылған облигация болып табылады. Бүгінгі таңда біз Астана халықаралық қаржы орталығы осы жасыл сукукты шығару жөнінде де жұмыс атқарудамыз. Алла қаласа, бір екі жыл шамасында Қазақстанда алғашқы жасыл сукук шығады деген ойдамыз. Жалпы мүмкіндіктерді қалай бағалайсыз экономист ретінде, экономикалық тұрғыдан Қазақстанның? Грин бонд жайында ғой. Енді қазір біздің әріптесіміз айтып өткенде, бұл жасыл облигация, жасыл экономика қаражатын біз пайдалану Астана қаржы орталығы құрылғаннан бастап ең басты алға қойған мақсаты болатын. Осы жасыл қаржы тұжырымдамасы мен жобасын әрі қарай дамытып, оны іске асыру барысында Европа қайта құру және даму банкіне көмегіне сүйенген болатын. Бұл банктер біздің елдің осы жағы ұсынысын қабылдап, оның қазіргі күндегі біз жағы нәтижесін көріп отырмыз. Осы Экспо, яғни оған дүниежүзінен қаншама мемлекеттер келіп қатысып, осы қаншалықты біздің елімізге осы жасыл грин бондтың дамуын, оны инвестиция жасауға қаншалықты мүмкіншілігі бар екенін, қаншалықты дәрежеде дамыған екенін көруге мүмкіншілік бердік. Енді қазір Астана қаржы орталығы тағы да айта өтейін, инвестицияны біздің жаңағы өзінің жасыл қаржы орталық біз қаражат құйып өзіміз оған жасап жатырмыз. Және сонымен қатар шетел қаржысын осы елдің экономикасын, экологиясын жөндеу барысында сол қаржыларды өзімізге тарту барысында үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Сондықтан қазіргі таңда жоғары деңгейде бағаласақ болады. Осы жасыл облигациялардың әлем бойынша өсімін қандай фактор ынталандырады? Енді ең бірінші адами фактор деп айтсақ болады. Сосын мынау экологиялық, иә, қазір табиғаттағы бүкіл өндіріліп жатқан адам өмірінің өндірісіне қажетті жаңағы табиғи өнімдерді ол осы биосфера шеңберінде, яғни зиянсыз қалдықтарды қайта өндіру арқылы соны мына халыққа ұсыну, экономиканы дамыту бұл ең алға қойған бірінші шарттарының бірі. Сондықтан міне осыған қарап отырып біз көруге болады, яғни жаңа осының алдында айтып өткен болатынмын, соңғы 6 жылда мына экологияға бөлінген зиянды қалдықтар 15 есе өсіп отыр. Бұл міне осы жаңағы ынталандыру дегеніміз міне осыдан, яғни зиянды қалдықтар ол экологияға көбірек бөлінген сайын әрине ол зиянды қалдықтар адамға да басқа да жағдайға тигізетін зияны арта түседі. Ал оны тоқтатуға осы қаражаттардың көмегі бірден бір көмек. Яғни 15 есеге артуы бұл дабыл қағатын жағдай. Міндетті түрде сигнал, иә. Ал жасыл облигацияларға арналған бенчмаркалар туралы не айтуға болады, Манас?
Мен алдымен Қазақстанда жағдайды атап өтсем болады екен. Мысалы, Қазақстанда бізде халық, мысалы, ақшаны қаражатты қайдан алады, банктен алады көбінесе, несиемен алады банкті. Облигация деген термин Қазақстанға жат кішкене. Оның үстіне жасыл облигация деп қосатын болса, одан әрі. Сондықтан мен халыққа түсінікті болу үшін облигация мен кредиттің, несиенің айырмашылығына тоқталып өткім келеді бүгін. Облигацияның несиеден ең маңызды ерекшелігі, яғни облигация қамтамасыз етілген, қамтамасыз етілмеген болып екіге бөлінеді. Қамтамасыз етілмеген дегеніміз сол облигацияны алу үшін кепілдіктің қажеті жоқ. Мысалы, компания өзі нарықта 3 жылдан астам жұмыс жасаған болса, оның өзінің ішкі аудиттелген қаржы есептері болатын болса, сол жеткілікті облигация шығаруға, үлкен сомаға. Сондықтан Қазақстанда, мысалы, компаниялар несиеден кетіп, бүгінгі таңда әлемдік тәжірибеге сүйеніп, облигацияға келуге тиіс деп санаймыз өзіміз. Мысалы, кім эмитент бола алады, кім облигацияны шығара алады, сол бойынша тоқталып өткім келеді. Облигация, мысалы, муниципалды облигация бола алады, суверенная облигация бола алады, немесе корпоративтік облигация болып ішке бөлінеді, ішке солай бөлуге болады. Корпоративтік дегеніміз кез келген компания өзінің облигациясын шығарып, кез келген жасыл жобаға ақша тартуға болады. Муниципалдық облигация дегеніміз, яғни қалалық деңгейде, облыстық деңгейде, мысалы, Алматы қаласы, немесе Астана қаласы, немесе Шымкент қаласы өзінің әкімдіктің бюджетіне бөлінген қаражат жетпесе, мысалы, жасыл бір алаң салуға, немесе энергияны тиімді қолданатын бір қондырғы салуға ақша жетпесе, яғни біздің алаңда муниципалдық облигация шығара отырып, ақша тартып, сол жобаны жүзеге асыруға болады. Ал мемлекеттік деңгейдегі облигация дегеніміз, Қазақстан өз деңгейінде де облигация шығаруға болады. Мысалы, әлемдік тәжірибеде Польша мемлекеті бастаған болатын, одан кейін Франция, Нигерия, Чили мемлекеттері бүгінгі таңда сондай мемлекеттік деңгейде облигация шығарған болатын. Жалпы, жасыл облигацияларға арналған бенчмаркалар туралы не айтуға болады? Германия мемлекетінің бөлінген бұл облигацияларға болып есептеледі ғой, енді бенчмарк деген өзінің атауда анықтап тұр ғой енді. Яғни осы жаңағы Евро 5 стандарт дейміз, иә, мына автокөліктерде қазір жаңағы экологияға шығаратын зиянды шығарындыларды тоқтату. Міне осы көп біз білеміз дүние жүзінде осы Япония мемлекеті, Европада осы Германия мемлекеттері осы автокөліктердің жаңағы ең басты өндірушілері болып есептелінеді. Енді әрине олар өздерінің жаңағы жасыл экономикаға бөлетін осы қаражаттарын міне осындай атауменен олар да өз үлестерін қосуда. Енді бұл соның бір несі көрінісі деп айтса болады. Жалпы байқауымша көбінесе ұйымдар мүдделі осы жасыл облигацияға қаржы құюға. Жекелеген инвесторлар ше? Жекелеген инвесторлар әрине, өйткен себебі жаңағы облигация деп отырмыз ғой, бұл облигация дегеніміз советтік дәуірде де болған. Яғни облигация деген сөздің мағынасының өзі, яғни құнды қағазды шығарып, оны сатуда, одан кез келген құнды қағаз ол өсет немесе төмен түсіп кетеді, иә? А қазіргі таңда бұл жаңа green bond дейді ғой, жасыл осы шығарған облигацияларымыз, ол қазіргі жаңағы экологиялық жағдайды алып отырсақ, оның құны түспейді, жоғарылай береді. Өйткен себебі оған бөлінетін қаржы жылдан жылға артып келе жатыр. Оны алдында да айтып кеттік, не себептен, иә? Яғни мынау бүкіл жаңағы пайдалы қазбалар, жер ресурстарының, энергия ресурстарының соншама халықтың саны өскен сайын, пайдалану жоғарылаған сайын, потребление дейді ғой, пайдалану артып келе жатыр ғой. А ол міндетті түрде табиғатқа өзінің жағы зиянды шығарындыларын жібереді. А ол зиянды шығарындыларды осы тоқтатып, халықтың жағы жағдайын, әлеуметтік жағдайын жақсарту үшін оған қаржылар бөлінеді. Ол қаржылар бөлінген сайын, бұл облигациялар, яғни ылғи айналымда өсу үстінде болады деген сөз. Сондықтан әрине бұл жасыл облигациялар жеке жаңағы кәсіпкерлер, жеке инвесторлар бұған қаржы салуға қызығушылық танытады. Өйткен себебі оларға бұл бір жағынан пайда келеді. Сосын тағы да айта кететін жағдай, осы жасыл облигацияларды, осы green bond-ты шығарған банктерде де, оны ұйымдастырушы мекемелерде, оны пайдаланушылар да артықшылар
тарға е, е? Яғни жаңа айтып өткендей, әріптесіміздің жасыл ипотека деп отырмыз, е? Жасыл ипотекаға, яғни оны алған адамдарға пайыздық үстемесі төмен. Өткен себеп оның табиғатқа зияны төмен. Міне соны мен анықтауға болады. Сол сияқты жаңағы осы жеке инвесторларда осы жасыл жаңағы облигациямен айналысатын болса, олардың да салықтан да тағы да басқа жолдарында оларда жеңілдіктер болады, артықшылықтар болады. Сондықтан олар әрине міндетті түрде бұл жерде қызығушылық тантып, өз қаражаттарын салып. Астана халықаралық қаржы орталығына тіркелген компаниялар арасында бар ма осы жасылданған компаниялар дейміз ба қалай? Осы бағытқа дағдыланған? Бүгінгі таңда Астана халықаралық қаржы орталығында 10-нан астам осы бағытта жұмыс жасайтын компания тіркелген бүгінгі таңда. Оның ішінде жасыл консалтинг деп атауға болады. Осындай жобаларға жан-жақты заңды тұрғыдан болсын, экономикалық тұрғыдан болсын, экологиялық тұрғыдан болсын, яғни консультация беретін компаниялар бүгінгі таңда жұмыс жасайды. Сонымен қоса ақша құятын компанияда тіркелген бүгінгі таңда. Нақты қандай жұмыстар істейді сонда олар? Бүгінгі таңда мысалы бір жоба жөнінде айтып өтейін. Мысалға келтіріп, мысалы бір эмитент келеді. Эмитент бар Қазақстанда. Осы жасыл жобасы мен жасыл облигацияны шығаруға ниеттелген. Эмитент алдымен біздің жасыл қаржы орталығына келіп, ақпарат алады бізден. Түгелмен консультация береміз жаңағы жасыл жобаның жасылдығы бойынша. Одан кейінгі айтып өттім ғой, жаңа жасыл облигацияны шығару үшін жасыл жобаның жасылдығын дәлелдеу қажет. Бүгінгі таңда Climate Bonds Initiative, яғни Green Bond Principles қағидаттарына сәйкес оны дәлелдеудің 4 қана жолы бар. Ол сертификаттау, second opinion деп аталады, яғни басқа ұйымның өзінің ойы осы жоба бойынша. Одан кейін верификация, ең соңғы несі ол рейтинг деп аталады. Осы компаниялармен жаңа жолықтырып, сөйлестіріп, осы жоба бойынша толық ақпарат береміз. Одан кейінгі жаңа жасыл консалтинг деген, мысалы бізде осы бағыт бойынша second opinion деп айтып өттім, жаңа бір түрі. Осы бір түрін беретін компания тіркелген бүгінгі таңда біздің орталықта. Яғни сол жобаны, жасыл жобаның иесі, жасыл облигацияны шығаруға ниеттелген компания, сол компаниямен кездесіп, жаңағы жобаны толықтай талқылауға болады. Қай жағынан бұл жоба жасыл, несімен жасыл деген сияқты. Одан кейін, талқылағаннан кейін, яғни сол ұйым, жаңағы консалтингтік ұйым өзінің, яғни жеке пікірін, тәуелсіз пікірін береді осы жоба бойынша. Одан кейінгі қадам біздің, яғни Астана халықаралық қаржы орталығында облигация шығару болып табылады. Осы жасыл қаржы құралдары бойынша қандай да бір рейтинг бар ма әлемде? Әлемде бүгінгі таңда ондай рейтинг жоқ, бірақ ең көшбасшы болып жасыл облигация болып табылатыны күмәнсіз, ешқандай күмән жоқ. Себебі оның жыл сайынғы өсу деңгейі өте үлкен. Қай мемлекетке қазір көшбасында келеді? Green Bond-ты қолдану бойынша ең бастапқы тұрған мемлекет Қытай мемлекеті, одан кейін ақш мемлекеті, одан кейін Европа мемлекеттері болады. Жалпы қай мемлекеттен үлгі тұтуға болады? Біздің менталитетке, климаттық жағдайымызға, географиялық орнымызға сай келеді дейтіндей. Енді мен айта кетсем болады, Таиланд мемлекеті. Мысалға олардың жай ғана қарапайым мысал ретінде тұрғызылған үйлерінің өзінде мынау халықтың көшеде келе жатқан кезде де жаңағы бізде бар ғой енді менталитетімізде өтірік емес, көшеге заттарды қалдырып кету, мысалы экологиялық шашып кету деген сияқты зиянды қалдықтарды көп тастаймыз. Ол мемлекеттерде сондай қалдықтарды тастаған үшін салынатын штраф дейміз, айыппұл дейміз ғой, соның көлемі өте жоғары. Сондықтан өте таза мемлекеттердің қатарында және мынау жаңағы жасыл экономиканы дамытуда, экологияны күтудегі сосын Сингапур мемлекетін айтсақ болады. Олардың жалпы даму моделі осы біздің Қазақстан сол елдің моделін алған жаңағы бірден бір бізге ұқсас деп айтсақ болады. Ол мемлекеттің де жаңағы дамуы, мынау жасыл жаңағы неге бөлінуі өте жоғары деңгейде. Шетелдік әріптестермен тәжірибе алмасу жағы қалай? Айтып өтейін, жаңағы көшбасшы мемлекет Қытай мемлекет болып табылады, оған сөз жоқ ешқандай. Бірақ Қазақстанда мысалы бүгінгі таңда қай мемлекетті үлгі ретінде тануға болады, қай мемлекетті үлгі алуға болады деген мәселені қозғайтын болсақ, Сингапур мемлекеті жаңа әріптесім айтып өткендей, Малайзия мемлекетін, мысалы Гонконг мемлекетінде айтып өтуімізге болады. Ол елде мысалы жасыл облигацияны дамытуға өзінің бір механизмі жолға қойылған болып табылады.
Мысалы, осыған дейін айтып өттім, жасыл облигацияны шығару үшін ең алдымен жобаның жасылдығын дәлелдеу қажет. Ол үшін эмитент компания басқа бір консалтингтік компанияны жалдайды, ақша төлеп, ол аз ақша емес болып табылады бүгінгі таңда. Сол ақшаны мемлекет өз мойнына алады екен, сол мемлекеттерде жаңа Сингапур, Малайзия, Гонконг мемлекеттерінде. Сол мемлекеттерден үлгі ала отырып, бүгінгі таңда да біз сол бағытты зерттеудеміз. Алла қаласа, алдағы уақытта бізде де осындай жаңағы эмитенттерге көмек ретінде жобаның жасылдығын дәлелдеу бойынша, яғни консалтингтік ұйымдарға ақшасын төлеуді бізде шабаламыз деп ойлаймыз. Сонымен қоса Қытай мемлекетіне тоқталып өтейін тағы да. Қытай мемлекеті көшбасшы болып табылады және әлемде ең бірінші болып жасыл облигация бойынша, жасыл қаржыландыру бойынша өзінің таксономиясын бекіткен болатын. Бүгінгі таңда да Қытайдың Синхуа институтымен бірге отырып, біз бүгінгі таңда Қазақстанның таксономиясын дамыту бойынша жұмыс жасаудамыз. Таксономия дегеніміз не? Мысалы, біз Астана халықаралық қаржы орталығы өзіміздің деңгейімізде жаңағы қағидатты бекітіп қойдық. Қағидатта жазылған қандай жоба жасыл немесе жасыл емес болып табылады. Ал мемлекеттік деңгейде ондай бізде қағидат жоқ. Сондықтан мемлекеттік деңгейде осындай қағидат болу үшін ол таксономия. Таксономияны дамыту үшін біз бүгінгі таңда жаңағы Цинхуа институтымен бірге жұмыс жасаудамыз. Құрметті сарапшылар, бізге берілген жарты сағат уақытта көзді ашып жұбатша өте шығып та уақыт тығыздығына байланысты бағдарламаны аяқтауға мәжбүрміз, бірақ бастысы маңызды деген сауалдарға жауап алдым. Сүбелі сұхбатыңызға алғыс айтамын. Енді сөз соңында тарихқа кішкене шолу жасасақ, 2007 жылы алғаш рет 800 миллион доллардың жасыл облигациялар шығарылыпты. Білесіз бе, 2013 жылы нарықта күрделі бетбұрыс болған, яғни ірі корпоративтік жасыл бағалы қағаздар орналастырылыпты. Айта кету керек, жыл сайын шығарылымдар саны айтарлықтай өсіп келеді. 2016 жылы Азия, Еуропа, Африка, солтүстік және оңтүстік Америка мен мұхит елдерінің эмитенттері 81 миллиард, ал 2017 жылы 155 миллиард долларды тартты. Және манасын айту бойынша биыл 250 миллиард долларға жетуі мүмкін. Керемет. Тағы да сіздерге алғыс айтамын, сұхбат бергендеріңізге, уақыт бөліп студияға келгендеріңізге алғысым шексіз. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, жақсылықта жолығайық.